Ол жоспар жүктеген тағы бір міндет Каспий қақпалары өңірлік мәдени туристік кластері. Соның аясында Маңғыстауда 12 жоба жүзеге асады. Былтыр өлке туризмін дамытуды қолға алған кәсіпкерлерді қолдау бағдарламасы қабылданып, субсидиялар бөлінген. Құрылысы аяқталған жобалардың игілігін халық көріп отыр. Мәселен, теңіз жағалауындағы балалар лагері өткен айдан бастап оқушыларды қабылдай бастады. Сондай-ақ Каспий жағасындағы 5 гектар аумақта қонақ үй мен шипажай бой көтеріп келеді. Жоба 642 миллион теңге. Бұдан басқа яхта клубы, дайвинг орталығы, емдеу сауықтыру кешені секілді тың бастамаларға инвесторлар іздестірілуде. Олардың әрқайсысы жағажай инфрақұрылымын көркейтіп, жаңадан жұмыс орындарының ашылуына ықпал етеді. Басты жетістігіміз туристерге сервистік қызмет көрсету аясы кеңейіп келеді, дейді өңірлік туризм басқармасының өкілдері. Ақтау қаласындағы жағалауын әрі қарай дамытуға арналған іскерлік жобалар бар, олар қазір іске асырылуда. Біздің әкімшілік ол жобалардың іске асырылуын мониторингін қазір жүргізуде, оларға қолдау көрсетуде.